Қалғы құрметті көрермен тікелей эфирде жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратұлы. Жұма күнге келіп түскен ақпараттар легімен танысып болыңыздар, қазір көретіндеріңіз. Үкімет басшысы Семейде, Алихан Смайлов қаладағы коммуналдық әлеуметтік нысандарды аралады. Табысты отбасы жобасы Абай облысында сәтті жүзеге асып жатыр. Жоба кәсіпкерлікті дамытуға серпін беруде. Бүгін ораза айт басталды. Мейірімділік мерекесінде барлық мешіттерде айт намазы оқылды. Бүгін айт мерекесі басталды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев мұсылман қауымға құттықтау тілегін арнады. Баршаңызды ораза айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл күллі мұсылман қауымының ұлық мейрамы. Ораза ұстаған жамағат осы мерекені асыға күтеді. Алыс жақын ағайын бір-бірінің үйіне барып, жылы лебізін білдіреді. Халқымыздың ынтымағы нығайып, бірлігі бекей түседі. Ислам имандылықты, бейбітшілікті, мейірімділікті дәріптейтін асыл дін. Осы игі құндылықтар елдің амандығы мен берекесін тілейтін ұлтымыздың салт-дәстүрімен біте қайнасып жатыр. Сондықтан бұл бір шаңырақта тату-тәтті өмір сүріп жатқан барша жұртымыз үшін қадірлі ұғымдар. Ораза айт елдігімізді еселейтін мереке. Біз мемлекетіміздің жарқын болашағы үшін қоғамдағы бірлік пен келісімді одан әрі нығайта береміз. Еліміздің әр шаңырағы бақыт пен қуанышқа бөленсін. Халқымыздың ырысы мен ынтымағы арта берсін. Айт қабыл болсын ағайын делінген президент құттықтауында. Қазақстанның премьер-министрі Алихан Смайлов бүгін жұмыс сапармен Абай облысына келді. Қаладағы коммуналдық және әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Үкімет басшысы барған кәсіпорындардың бірі Шүлбі су электр стансасы. 1987 жылы пайдалануға берілген нысан 2017 жылы мемлекет меншігіне тапсырылған. Ол еліміздегі ең ірі су электр стансаларының бірі. Үкімет басшысы аймақты электр қуатымен қамтамасыз ететін стансаны дамыту жоспарымен танысты. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Алихан Смайловтың Семейдегі жұмыс сапары қаланың орталық бөлігін жылумен қамтитын Ғаббасов қазандығында жалғасты. Ол жылу нысанының жағдайымен танысты. Толығырақ сюжетте. Іс-сапар барысында үкімет басшысы Ғаббасов қазандығының жай-күйімен танысты. Бүгінде Семей қаласы бойынша 16 жылу қазандығы бар. Көбінің жағдайы қуантарлық емес. Ғаббасов жылу қазандығы 2391 абонентті жылумен қамтамасыз етеді. Шаһарымыздағы жылу желілерінің орташа есеппен 68% тозған, ал бірінші жылу электр орталығының 49% қазандықтары 63%-ға ескірген. Биылғы жылу маусымында қаламыздың жылу желілерінде 700-ге жуық апат болды. Жылу коммунэнергия мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының басшысы Серік Төленбергеновтың айтуынша, қаланың оң жағалауындағы жылу энергиясының тапшылығы 118 гигакалорий. Егер сол жағалауда жылу энергиясы жеткілікті болса, оң жағалауда жылу желілерінің жетіспеушілігі және тозғаны байқалады. Жылу көздері шамамен 45%-дан 78%-ға дейін ескірген. Сондай-ақ біз жылу желілері мен орталық жылу пункттерін қайта құру бойынша жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеуге 13 меморандум жасадық. Егер бәрі ойдағыдай болса, онда біз 57 шақырым жылу желілерін ауыстыра аламыз. Оның 17 шақырымы магистральді және 40 шақырым кварталшілік желілер. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Алихан Смайлов жылу энергетикасы саласында бірқатар мәселелердің бар екенін атап өтті. Сол себепті жауапты органдарға келесі жылыту маусымына жақсы дайындық жүргізу керектігін ескертті. Қызмет көрсетіп тұрған қазандықтарды жөндеуге және қалпына келтіруге ерекше назар аудару қажеттігін айтты. Өткен жылыту маусымы жылу энергия саласындағы бірқатар проблемаларды көрсетті. Енді Семей қаласы қазір республикалық қала. Сондықтан жылу энергия көздеріне салмақ ары қарай тек қана өсе береді. Сондықтан осы саладағы нысандардың жағдайын жақсарту керек, модернизациялау керек. Биыл бюджетті талқылау кезінде республикалық бюджет есебінен Ғаббасов және орталық қазандықтарына 1 миллиард теңге, ал жылу желілеріне қосымша 3,5 миллиард теңге бөлінген. Ендігі кезекте бөлінген қаражатты тиімді игеріп, сапалы жұмыстар жүргізіп, желілер мен қазандықтарды жаңғырту керек. Аслан Ертісбаев, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.
Үкмет башысы Семей жолдары мен аспалы көпірдің жағдайымен танысып, жаңадан ашылған сауықтыру орталығына барды. Әріптесім жалғастырады. Премьер-министр Айхан Смайлов аспал көпір мен қаладағы жол сапасымен танысты. Айта кетейік, Семейдегі жалпы жол ұзындығы 750 шақырымды құрайды. Оның 40% ғана асфальтталған. Шаһар басшысы биыл 75 шақырым жолды жөндеу жоспарланғанын айтты. Енді 2023 жылға біз облыс және қалалық бюджеттен 4 миллиард қаражат бөлдік. Осы жылға міне орташа жөндеуге 40 көше, жалпы ұзындығы 60 км бізге қарастырылған жол төсемін ағымдағы жөндеу аясында жалпы ауданда 38 мыңнан асатын жөндеу жұмыстары және де квартарашық жолдарды асфальттау 6-7 км. Егер барлығын есептесек, бізде 75 км жолды осы жылы біз жасаймыз. Өз кезегінде Алихан Смайлов қала жолдарының жартысынан көбі стандарттарға сай келмейтінін айтты. Жалпы Семей қаласы көлік жолдарының стратегиялық қиылысқан жерінде орналасқан, сондықтан көлік жолдарының сапасы әрине өте маңызды сұрақ. Қазіргі таңда Семей қаласында үш көпірдің екі көпірі жөндеуді талап етеді. Оның үстіне қаладағы 68% жолдардың стандарттарға сай келмейді. Премьер-министр автокөлік көпірінің жұмысы үшін республикалық бюджеттен 7 миллиард теңге қаржы бөлінгенін атап өтті. Бұдан бөлек аспалы көпірдің жұмыстары үшін қажетті құжаттарды жинап, бюджетке енгізуді тапсырды. Сондай-ақ жұмыс сапары барысында Алихан Смайлов мүгедектігі бар адамдарға арналған жаңадан ашылған абилитация және оңалту орталығында болды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес салынған нысан 150 орынға арналған. Осындай реабилитация орталықтарының көбірек болуы бізге өте маңызды. Сіздер енді жаңадан ашылып отырсыздар, сондықтан сәттілік тілейміз. По поручению главы государства. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес елімізде 12 оңалту орталығын ашу жоспарлануда. Яғни 12 аймақта. Соның бірі Семей қаласында ақпан айында ашылды. Орталық 150 адамға арналған. Сондай-ақ премьер-министр жұмыс сапары барысында Абайдың Жидебай бөрілі қорық музейінде болды. Жұлы Сұлтан Ахмұдова, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Алихан Смайлов сондай-ақ Жарма ауданында орналасқан Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорнында болды. Сапар барысында Қазақ астық групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. Үкімет басшысы Алихан Смайловтың Абай облысындағы сапары аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына арналған кеңеспен қорытындыланды. Құрметті Алихан Асханұлы, құрметті әріптестер, мемлекет басшысы мен үкіметтің тапсырмаларына сәйкес облыста экономиканың сапалы дамуын қамтамасыз ету және азаматтарымыздың әл-ауқатын арттыру үшін жүйелі жұмыстар жалғасуда. 14 сәуірде президенттің қатысуымен өткен жиналыста атап өткендей 2022 жылдың және осы жылдың бірінші тоқсанының қорытындысы бойынша облыстың әлеуметтік экономикалық дамуының барлық негізгі бағыттары бойынша оң динамика байқалады. Барлық көрсеткіштер слайдта көрсетілген. Облысымызға инвестиция тарту біздің басты назарымызда. Атап өтсем 2028 жылға дейін инвестициялық жобалар қолы құрылды. Оған 7000 жұмыс орнын құрымен 870 миллиард теңгеге 43 жоба енгізілді. Оның ішінде ағымдағы жылы 1000-нан артық жаңа жұмыс орнын құрымен 8 жобаны іске асыру жүргізілді. Кешенді жоспарына Семей қаласында қоқыс сұрыптау желісін орналастыру үшін құрылысы бар жаңа заманауи қатты тұрмыстық қалдықтар полигонының құрылысы енгізілген. Меморандум шеңберінде жеке инвесторлардың есебінен жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеу жұмыстары басталды. Табысты отбасы әлеуметтік жобасының түлегі Шәкәрім Жансая шағын тігін цехын ашты. Ол қолөнерге ден қойғалы 2 жылдан асқан. Өткен жылдың 90 айында республиканың 5 өңірінде, соның ішінде Абай облысында қолға алынған пилоттық жоба өзінің жемісін беруде. Аслан Ертісбаев тарқатады. Жансая Шәкірім 25 жаста, 2 баланың анасы. Табысты отбасы қайырымдылық жобасының екінші легінің түлегі. Ол жобаға НИТ жастар санаты бойынша өткен. Жастайынан тігіншілікке әуес болды. Бұл іске деген сүйіспеншілік оған анасы мен әжесінен берілген. Жоба оның өмірін түбегейлі өзгертіп қана қоймай, болашаққа мақсат қойып, жоспар құруына көмектескен. Оның айтуынша бір киім тігу үшін шамамен 1,5 сағат уақыт кетеді. Біздің түсірілім тобы шағын тігін цехтің салтанатты ашылуына қатысып қайтты. Осыдан екі жыл бұрын бытовой машинка арқылы тігіп
осындай толстовкаларды қолға алған болатынмын. Қазіргі уақытта осы жобаның арқасында толстовкаларым более качественный, более сапалы болып, тігіліп, қолданысқа енгізіліп жатыр. Қазіргі уақытта енді дамыту ойда бар, әрине, бұл тек қана бастамасы. Кішігірім цех ашуымның себебі бұл кейінірек мүмкін магазин, шоурум деп айтады ғой қазір. Сондай ашу ойда бар. Табысты отбасы жобасы көп балалы аналарға, ерекше қажеттіліктері бар балаларды тәрбиелеп отырған отбасы мүшелеріне және аз қамтылған отбасыларға, жастарға тікелей табыс табуға нақты мүмкіндік береді. Жоба Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы компаниясының бірыңғай қайырымдылық операторы Самұрық-Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының кешенді қолдауымен іске асырылуда. Табысты отбасы жобасы тәлімгерінің айтуынша, осы жоба арқылы қатысушылар сапалы өндірістік жабдықтарды алуға қол жеткізеді. Сейчас участники проекта уже не просто работают на дому, да? Қазір жобаға қатысушылар тек үйде жұмыс істемейді. Оқуды сәтті аяқтағаннан кейін олар Самұрық-Қазына жобасының демеушілігімен өте сапалы өндірістік жабдықтар алады. Бұл тігінге өте қажетті іс машинасы. Автоматтандырылғандықтан оны пайдалану өте ыңғайлы. Тігіншілерге уақыт үнемдеуге мүмкіндік береді. Бір сағат ішінде олар әлде қайда көп бұйым тіге алады. Сондай-ақ шығындарын азайтып, табысты да ұлғайтады. Тәлімгер үшін ең жақсы нәтиже ол жобаға қатысушыларымыздың еңбегінің жанғаны. Бұл ретте кәсіпқой мамандар Жансая Шәкәрімге бизнестің қыр-сырын терең меңгеруге көмектескен. Қазіргі уақытта оның тұрақты табысы шамамен айына 200 мың теңге. Ол тапсырысты көбейтіп, кірісін арттырмақ. Айта кетерлігі, жобаның кезекті легін тәмамдаушылардың 8-і өз кәсіптерін ашып отыр. Аслан Ертісбаев, Данияр Айдарбеков, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Абай облысы білім басқармасының ғылыми әдістемелік дарын орталығы оқушылар дарынын дамытып, қосымша білім беруді насихаттау мақсатында қоғамдық гуманитарлық бағыттағы пәндер бойынша республикалық олимпиаданың 4-ші қорытынды кезеңін өткізді. Олимпиада 2 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең жазбаша тапсырма, екінші кезең таңдалған пәндер бойынша өтеді. Олимпиадаға жалпы 10-11 сыныптан 30-ға жуық оқушы қатысты. Жарыс қазақ және орыс тілдерінде өтті. Естеріңізге сала кетейік, облыстық олимпиада жүлдегерлері республикалық кезеңге Шымкент қаласына жолданған болатын. Бірақ өңірдегі эпидахуалға байланысты республикалық кезең әр аймақта өз мекендерінде өткізілетін болды. Бұл олимпиадаға облысымыз Абай облысы бойынша 30 оқушы қатысуда. Олимпиада қоғамдық гуманитарлық пәндер бағытында жүргізіліп жатыр. Бір кісіде оқушылар қатысуда. Олимпиада бүгін республикаға олимпиада болғаннан кейін қиын өтті. Алайда дайындығымыз жақсы болды. Жүлделі орын аламыз деп ойлаймыз. Олимпиада орташа деңгейде өтті. Қатты қиын да болмады, қатты оңай да болмады. Және сұрақтарды жүйелі түрде құрылған деп ойлаймын. Жалпы республикалық олимпиада болғаннан кейін қиын да болады, оңай да болады, енді орташа деңгейде болды деп ойлаймын өзім. Сәуірдің 21-нен ораза айт басталды. Айт шүкіршілік мерекесі. Ислам шарттарына сәйкес айттың бірінші күнінде облысымыздағы барлық мешіттерде айт намазы оқылды. Сюжетте толығырақ. 30 күн ораза ұстап ауыз бекіткен қауым айт намазына қатысу үшін таңмен таласа мешіттерге жиналды. Абай Құнанбайұлы атындағы мешітке келушілердің қарасы да көп болды. Абай облысы бойынша бас имам Асқар Абытайұлы айлардың султаны Рамазан айында ораза ұстаған жамағатқа ризашылығын білдіріп, жиналғандарды қасиетті ораза айт мерекесімен құттықтады. Халық тағы мешітке сыймады, бірақ сыртқа шығып жарты халық сыртта намазын атқарды. Аллаға шүкір. Осы орайда бүткіл мұсылман халқын, оның ішінде өзіміздің облыс Абай елін қасиетті айт мерекесімен құттықтаймыз. Алла тағала әрбір шаңыраққа құт береке, жақсылық, тыныштық алып келсін. Ораза айт ауыз бекіту аяқталғаннан кейінгі осыған шүкіршілік іспетті шуағы мол мереке. Мешітке жиналған қауым ай бойы жасаған ғибадаттарымыз бен тілектеріміз қабыл болсын деген тілек айтысты. Байқағанымыз мешітке келушілердің дені жастар. Бұл мерекедегі барша мұсылмандардың дұға тілектері қабыл болсын. Осындай мерекелерде ағайынның дұға тілектері ертеңге өздерінің дінге деген иманға деген имандарының күшеюіне әкеліп соғады. Сондықтан барша мұсылмандарды осы ораза айт мерекесімен құттықтаймын. Елдің амандығы,
мемлекеттин тынчтыгы баршамыз үчүн кажет. Сондуктан баршабыздын тилегибиз, дуабыз бир. Рамазан айы биткенден кийин бул бир биз үчүн, мусулмандар эли, мусулмандар үчүн белгилүү бир үлкен мереке болуп табылат. Жана имам айтып кеткендей, бул мерекенин жана айт намазынын окулуун кыскартып, жана мусулмандарга дос жарандар менен, туугандар менен андай жакын карым-катнашта болуу үчүн айт намазынын өзүн адамдарга, жана мусулмандарга ыңгайлуу этип койгон го. Достор менен кичине аралас болот, кичине туугандар менен аралашып, ден соолукка да пайдалуу ораза. Ораза быйыл жеңил болду, күн катты ысык болмады. Аксакалдар айт намазынан соң мешиттин алдында орнотулган казак үйгө кирип, айт чайын ичти. Ал мешит ауласында семейликтер үчүн улуттук оюндардан жарыш уюмдаштырылды. Кичинтай балаларга Рамазан таттилери таратылды. Айт күнү жалпы момун мусулмандар эмне истейди? Бул айт күнү момун мусулмандар бир-бирине зиярат этет, бир-бирин конокко чакырат. Жаңагы шарикат чеңберинде, дәстүрүбүздүн чеңберинде оюндар ойнотуп, көңүлдөрүн көтөрөт, балдарды кубандырат, жетимдерди кубандырат, үлкөндөрдөн бат алат. Осындай жаксы руханий кубанычты күн, бул күндө адамдар бири-бирине жакындоо керек. Рамазан айында адамдар Аллага жакындаса, ал айт мерекесинде адамдар бири-бирине жакындап, осындай бир жаксы адамгерчилик касиеттерин оятып, туган туустук карым-катнаш, достук көршүлүк карым-катнашты күчөйтсө, ал өтө жаксы савап берекелүү амалдар болуп саналат. Ораза айт ауыз бекитип кулчулук жасагандар үчүн гана эмес, барша мусулман каумуна ортак улук мерекенин бири. Ал жакын агайын береке бирликти нагайтып, бири-бирине изги ниеттерин жеткизди. Айт дәстүр боюнча 3 күнгө жалгасат. Халыкты бирликке, ынтымак пен татулукка чакыратын ораза айт баршамызга мүбәрәк болсун. Рүсем Кайратұлы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Келесіде жүздескенше аман сау болыңыздар.